Математиканы оқыту әдістемесі курсы бойынша 5-ші дәріс. Тақырыбы математиканы оқытудың ғылыми теориялық әдістері. Дәріс жоспары: оқыту әдістері және оның түрлері. Математиканы оқытудың ғылыми әдістері. Оқыту әдістері және оның түрлері. Математиканы оқыту процесінде оқушылардың жас ерекшеліктері мен пәннің мазмұнына сәйкес таңдалған оқыту әдістері білімнің саналы да баянды болуын көздейді. Әдіс ең кең мағынада мақсатқа жету тәсілі, белгілі бір тәртіппен реттелген қызмет. Оқу процесінде оқыту әдісі оқушы мен мұғалімнің арасындағы тиімді қарым-қатынастың бір түрі. Оқыту әдісі деп оқушылардың белсенді танымдық қызметін қамтамасыз ететін мұғалім мен оқушының бірлескен әрекеттерінің нақты түрі. Оқыту сабақ беру мен үйренуден тұрады. Сабақ беру оқу материалын түсіндіретін, оқушылардың оқып үйрену және білімін, біліктілігін тексеруді ұйымдастыратын, алған білімдерін қолдана білулерін басқаратын мұғалімнің іс-әрекеті. Үйрену мұғалімнің басшылығымен орындалатын оқушылардың сапалы іс-әрекеті. Ол белгілі бір оқу материалын қабылдауын және мұғалімнің түсіндіруін тыңдауын, теория мен тәжірибе арасындағы байланыстарды ұғып алуды, қорытындылауды, мұғалімнің тапсырмасы бойынша алған білімін қолдана білуді қамтиды. Бұдан оқыту әдістері сабақ беру әдістері мен үйрету әдістерінен тұрады деп айтуға болады. Сабақ беру және үйрету әдістері белгілі бір математикалық білім, білік және дағды жүйесін оқушыларға беру тәсілдері деп түсіндіреміз. Бұл әдіске әңгімелесу, мұғалімнің түсіндіруі және дәріс, тәжірибе, жаттығу ретінде өздігінен істейтін жұмысты басқару, оқушылардың оқу құралдары мен әдебиеттермен жұмыс істеуіне басшылық ету. Үйрету әдістеріне оқу материалын танып білу, оқушылардың өз беттерімен белсенді ізденіп, білім алу жолдары жатады. Оқыту үрдісінде қайсы бір әдісті қолдану үшін мұғалім сол әдісті жете меңгеруі тиіс. Ол үшін әдістің мағынасын түсіну және оны қолдана білуі керек. Оқыту үдерісінде әдісті қолдану барысында байқалатын жақсы және теріс жақтарын білу керек. Мектеп математика курсында қандай тақырыптарды осы әдіспен оқыту қолайлы екенін білу керек. Оқу материалын игеруде оқушыларды осы әдіспен жұмыс істеуге үйрете білу керек. Сонымен оқыту әдістері білім беру және білімді меңгеруге, азаматтық тұлға қалыптастыруға бағытталған шәкірттердің танымдылық іс-әрекеттерін және тәжірибелік қызметтерін ұйымдастыру тәсілін қамтиды. Математиканы оқытудың жалпы әдістеріне проблемалық оқыту, эвристикалық әдіс, бағдарламалап оқыту әдістері жатады. Проблемалық оқытудың мәні мұғалім проблеманы өзі қойып өз шешеді. Мұндағы басты проблема теореманы дәлелдегенде оны қалай дәлелдеу керек емес, дәлелдеуді қалай іздестіру, іздестіруге оқушыларды қалай тарту мәселесі. Бұл әдістің негізгі жетістігі дербестікке, шығармашылық еңбекке, фактілерді бағалауға жетелейді. Математикалық проблемалық баяндау әдісін қолданғанда мұғалім ақпараттың негізгі көзі болып табылады. Проблемалық оқыту әдісі математикалық білім беру үдерісінде мұғалімнің жетекшілігімен оқушылар алдына қойылған проблемалық ситуацияны өз беттерімен шешіп, жаңа білім алу әдісі. Проблемалық оқыту кезінде мұғалім материалды баяндап, неғұрлым күрделі ұғымдарды түсіндіре отырып, сабақ үстінде ұдайы проблемалық ахуал туғызады. Мұнда фактілер мен құбылыстарды талдағанда оқушылар тиісті қорытындылар мен жалпылауларды өздігінен жасауға, ережелердің тұжырымдарын, ұғымдардың анықтамаларын беруге, ұғымдардың арасындағы байланыстарды тағайындауға және де пайда болған жаңа жағдайлар мен есептерді шығаруға бағыттау керек. Сөйтіп, проблемалық оқыту оқушылардың ойлау қызметін жандандырудың негізгі құралы. Проблемалық ахуал туғызудан басталып, мына негізгі сатыларды қамтиды: проблеманы тұжырымдау, оны шешу тәсілдерін табу, проблеманы шешу, қорытындыны тұжырымдау, таңдап алынған шешудің дұрыстығын көрсету. Проблемалық ахуал деп оқушылар игерген білім мен іскерліктің және түсіндіруге қажетті фактілер мен ұғымдардың арасындағы сәйкессіздікті айтады.
бірақ проблемалық ахуалдың негізгі көзі есеп шығару болып табылады. Атап айтқанда, проблемалық ахуалдарды қамтитын есептер шығару барысында оқушылардың ойлау қызметін шыңдауға қажетті дағдыларды қамтылады. Оқу материалының проблемалы болуының қажет шарттары мыналар: проблеманың түсініктілігі, оның танымдылығы, проблеманың мазмұндылығы. Эвристикалық әдіске тән сипат мұғалім мен оқушылардың арасында тура әрі кері байланыстың болуы. Мұның нәтижесінде материалды сыныптың қалай игергенін байқауға, кез келген оқушының өз қабілеті мен инициативасын көрсетуге жағдай туғызуға, селқостар мен ынтасыздарды жұмысқа тартуға мүмкіндік береді. Эвристикалық әдісті қолданғанда берілетін сұрақтар жүйесі логикалық жағынан мінсіз, материалдық мазмұны мен дәлелдеуін түгел қамтуы тиіс және қысқа әрі нақты болу керек. Сондықтан мұғалім эвристикалық сұрақтарды алдын ала дайындап алғаны жөн. Бағдарламалап оқыту әдісі оқу материалын арнай бағдарлама бойынша мұғалім шағын бөліктерге бөлшектейтін және әрбір оқушының іс-әрекетінің сипаты мен ретін анықтайтын, сондай-ақ оқытылатын материалды меңгеру барысын ұдайы бақылауға көмектесетін дидактикалық жүйені түсінеді. Бағдарламалап оқыту, әсіресе компьютер көмегімен бақылау бүгінгі таңда барлық оқу орындарында кеңінен қолданылады. Қазіргі уақытта компьютердің көмегімен оқу орындарында студенттердің білімдерін тексереді және емтихандар өткізеді. Кейінгі жылдар оқу процесін басқаруға арналған компьютерлер дүниеге келді. Қазіргі таңда компьютерлік техниканы жаппай меңгеру бұл техниканы оқып үйрену объектісі ретінде қараумен бірге оқыту құралы ретінде де қарастыруға жол ашты. Бағдарламалап оқытудың ерекшеліктері мынадай. Бағдарламалап оқыту әдісі оқытуды жекелеп жүргізу қағидасына негізделген. Оқу материалын оқушылардың өздігінен меңгерулері жүзеге асады. Оқушылар оқу құралы бойынша өз бетімен оқып үйрену үшін бар қабілетін ақыл ойын жұмсайды. Оқу құралында оқушыларға қажетті бар теориялық материал, оқушы ойланып шешімін табатын тапсырма, сұрақтар келтіріледі. Екіншіден, оқу материалын оқып үйренуге ыңғайлы бірнеше шағын бөліктерге бөліп беріледі. Үшінші, әрбір бөліктің соңында оқушылардың қаншалықты меңгергендігін тексеретін сұрақтар қойылады. Төртінші, оқушы жауабының дұрыстығын бірден оқу құралындағы эталон жауаппен салыстырып тексеруге болады. Осылайша өз-өзіне бақылау жасау жүзеге асады. Ішкі кері байланыс оқу үдерісін өзін-өзі басқарудың негізгі фактор екені мәлім. Егер оқушының жауабы эталонмен сәйкес келсе, ол оқушы бағдарлама бойынша ілгер жүреді. Жауап қате болған жағдайда оқушы оқу материалымен жұмыс жасап, қатесін тапқаннан кейін ғана келесі бөлікке көшеді. Бағдарламалап оқыту әдісі осы келтірілген талаптардың әрқайсысы біртұтас орындалуын қамтамасыз етеді. Мектеп тәжірибесінде оқыту бағдарламасының негізгі екі түрі – сызықтық және тармақталған бағдарламалау қарастырылады. Сызықтық бағдарламалаудың айрықша белгісі – жаңа материалдың бір үлесінен кейін сұраққа жауап беру, есеп шығару ұсынылады. Нұсқаушы сұрақтар мен түсініктемелер бермейді. Сызықтық бағдарламалау оқытуда бірнеше жауаптың берілуі мүмкін. Оқушы дұрысын көрсетуі тиіс. Алайда дұрыс жауап бірден сұрақтан кейін берілсе, бағдарламалап оқыту өз мағынасын жоғалтуы ықтимал. Сондықтан сұрақ пен жауап арасында оқушының өздігінен ізденуге мүмкіндік туғызатын үзіліс жасалады. Сұрақтың дұрыс жауабы жасырылып қойылады. Әдетте дұрыс жауаптан кейін ғана келесі үлес беріледі. Оқушы өзін-өзі тексеру үшін бағдарламаланған құралдан дұрыс жауап алуы тиіс. Бұл жауап оқушының білімін одан әрі дамытады. Болмаса берілген оқу материалының үлесін одан әрі нақтылай түсуге нұсқау береді. Сөйтіп жіберген қатені жоюға жағдай жасалады. Тармақталған бағдарламалап оқыту материалын сатылап түсіну үшін және меңгеру қағидасы бойынша жүзеге асырылады. Оқушы бірінші үлесті оқып үйреніп, сызықтық бағдарламалау сияқты бақылау сұрақтарына жауап береді. Немесе ұсынылған жауаптардың біреуін таңдайды. Егер дұрыс әрі толық жауап таңдаса, онда ол оқу материалының келесі үлесіне көшеді. Ал егер ол толымсыз немесе қате жауап таңдаса,
онда оқушының бағдарламаланған құралдың тиісті бетіндегі түсініктемелер қайтарылады. Немесе компьютер қажетті кеңестер береді. Яғни тармақталған бағдарлама дұрыс жауаптың қателігіне оқушының көзін жеткізеді. Екінші сұрағымыз – математиканы оқытудың ғылыми әдістері. Математиканы оқытудың теориясы мен әдістемесін игеру тиімділігін арттыруда оқытудың ғылыми әдістері ерекше орын алады. Математиканы оқытудың ғылыми әдістерін қолдану арқылы оқушылар ойлау қабілетін дамытып, математика сабақтарында қалыптасқан тәсілдер мен ұғымдарды іс жүзінде қолдана білу қабілетін арттырады. Математиканы оқытудың ғылыми әдістеріне бақылау мен тәжірибе, салыстыру мен аналогия, анализ мен синтез, индукция мен дедукция, жалпылау, нақтылау және абстрактылау жатады. Бақылау деп қоршаған ортаның табиғи жағдайда қарастыратын және объектілер мен құбылыстардың қатынастарын және қасиеттерін зерттеу арқылы айқындау әдісін айтып, объектілерді танып білу арқылы аппарат алудың ең маңызды әдістерінің бірі бақылау болып табылады. Бақылауды дұрыс ұйымдастыру оқушылардың математикалық деректер мен ұғымдарды табысты игеруіне, заңдылықтарды көре білуге және қорытындылар жасауға көмектеседі. Бақылауды мынадай жоспар бойынша ұйымдастыруға болады. Бақылаудың мақсатын анықтау, бақыланатын объектілердің қасиеттер мен қатынастарын айқындау, зерттелетін объектілердің ерекшеліктер мен белгілері арасындағы байланыстарды тұжырымдау, бақылау нәтижелерінде талдау және қорытындылар жасау. Тәжірибе деп зерттеушінің тікелей белсенді араласу арқылы зерттелетін объектілердің қасиеттерін анықтау мақсатында қажетті жағдайлар туғыза отырып танып білу әдісі. Тәжірибе математиканы оқыту үдерісінде оқушылардың тәжірибелік жұмысы түрінде көрініс табады. Тәжірибе жаңа ұғымдарды енгізу және математикалық объектілердің қасиеттерін анықтау үшін жүргізіледі. Салыстыру деп зерттелетін объектілердің ұқсастықтары мен айырмашылықтарын ойша тағайындау әдісін айтады. Салыстыру әдісін қолданғанда төмендегідей қағидаларды басшылыққа алған жөн. Салыстырылатын объектілер бір текте болу керек. Мәселен, екі функцияны, екі санды, екі өрнекті немесе екі үшбұрышты салыстыру болады. Ал дененің массасы мен көп бұрыштың ауданын салыстырудың ешқандай мағынасы жоқ. Ә пунктінде объектілер айрықша белгілер бойынша салыстырылуы тиіс. Мәселен, үшбұрыштар, бұрыштары, қабырғаларының орналасуы, периметр және ауданы бойынша салыстырылады. Объектілер салыстыру толық жүргізіледі. Әдетте объектілер салыстыру әдісі олардың қасиеттерін немесе айрықша белгілерін ажыратуға қолданылады. Мәселен, параллелограмм мен трапецияны салыстыруда олардың ортақ қасиеттерін анықтауға мүмкіндік береді. Олардың екеуінде де төрт бұрыш, екеуінде параллел қабырғалары бар. Айырмашылықтары біреуінде қабырға қос-қостан параллел, ал екіншісінде тавандарына параллел. Сондай оқушылар жай және алгебралық бөлшектер салыстыру арқылы олардың ортақ белгілері, бөлшектердің алым мен бөлімнің болуы, бөлімнің нөлден өзгешелігі, ал айырмашылығы, жай бөлшектің алым мен бөлімі сан болады, алгебралық бөлшектерде алгебралық өрнек екенін түсіндіреді. Сонымен математикалық объектілер салыстыру арқылы білімді меңгеру жеңілдейді. Өзігінен ғылыми ізденіс жасай білуі мен дағдыларын қалыптасуына ықпал етеді. Салыстыру мен аналогия бір-бірімен тығыз байланысты. Ғылыми зерттеу әдісі ретінде анализ бен синтез математикалық зерттеулерде ерекше маңыз орын алады. Анализ деп белгісізден белгілеге қарай көше отырып пайымдалатын ғылыми оқыту әдісін айтады. Анализ логикалық тәсіл зерттеу әдісі ретінде үйретілетін объектіні ойша немесе тәжірибелік түрде құрамды бөліктерге бөліп, әр бөлік бүтіннің бөлігі ретінде жеке зерттелуін айтады. Анализ жіктеу, бөлшектеу, талдау дегенді білдіреді. Ал синтез біріктіру, жинақтау, керу дегенді білдіреді. Синтез деп жеке элементтерді бір тұтастыққа жинауға көмектесетін логикалық тәсіл. Математиканы оқытуда анализ бен синтездің мәні ерекше зор. Ол есептерді шешу әдісі ретінде теореманы дәлелдеу, математикалық ұғымдардың қасиеттерін үйрену тағы басқа әр алуан формада кездеседі. Анализ бен синтез іс жүзінде бір-бірін толықтыратын бір тұтас аналитикалық синтетикалық әдіс. Индукция жеке фактілер жайындағы ғылыми білімнен немесе дербес білімнен жалпы білімге, тәжірибелік нәтижелерден теориялық бақылау мен қорытындыға, жекеден жалпыға,
белгілден белгісізге қарай қозғалудың логикалық әдісі. Индукция әдісі математиканы баяндауға таңдап алынған аксиоманың негізіне жатады. Аксиомалар математикалық тұжырымдардың дұрыстығын анықтауға көмектеседі. Белгілі бір теореманың дұрыстығын ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүр бойынша күнделікті тұрмыста кездесетін тәжірибемен көрнекі түсініктер негізінде дәлелденсе, онда тек осыдан кейін ғана дедуктивті қорытынды жасалады. Сондықтан индукция әдісіне қарағанда дедукция әдісі күрделірек. Орта мектептердің сыныптарында индукция, ал жоғарғы сыныптарда дедукция көбірек қолданылады. Ғылыми зерттеу жұмыстарындағы күрделі есептермен орта мектептегі есептерді әртүрлі мәселелерді шешуге индукция мен дедукция қатар қолданылып, бірін-бірі толықтырады. Дедукция теориялық мәселелерді формальды сипаттайтын білімдер облысында үлкен рөл атқарады. Дедукция жалпыдан жалқыға бүтіннен бөлшекке көшетін пайымдау жолы. Дедукция ғылыми зерттеу әдісі. Дедукция кейбір берілген тұжырымдарға сүйеніп, тікелей логикалық тұрғыдан қорытынды жасай алу формасы. Жалпылау деп объектілер жиынына қатысты және оларды біріктіретін қасиеттерді анықтау тәсілін айтады. Объектідегі тұрақты шаманы айнымалы шамамен алмастыру арқылы жалпылау жасауға болады. Абстракциялау деп зерттелетін заттар мен құбылыстардың елеусіз қасиеттерін ойдан шығарып, оның елеулі қасиеттерін анықтауды айтады. Нақтылау деп жалпыдан жекеге көшу ережесімен түсіндіріледі. Бұл ереженің мағынасы мынадай: егер қандай да бір объектінің барлық элементтері А қасиетіне ие болса, онда осы объектінің кез келген бір А элементі де сол қасиетке ие болады. Осы айтылған теориялық материалдарды қамтитын мынадай пысықтау сұрақтары беріледі. Математиканы оқытудың қандай жалпы әдістерін атаңыз және анықтама беріңіз. Математиканы оқытудың ғылыми әдістерін атаңыз. Бақылау әдісін қандай жоспар бойынша ұйымдастыруға болады? Анализ бен синтезге анықтама беріңіз. Индукция мен дедукцияға анықтама беріңіз. Осы сұрақтарға жауапты мына көрсетілген әдебиеттерді оқу арқылы таба аласыздар.